Бәріне сәлем, бүгін біз Лука мультфильмінің барлық қатерлерін айтамыз. Қазір қызықты болады, ал біз бастаймыз. Осы катушканың арқасында біз Альбертоның қайықтың артынан сүңгіп бара жатқанын көреміз. Бірақ бұл жерде ол қайықтың сол жағында пайда болғандай ұшып жатыр. Катушкаға қарасақ. Уходим, пока оно не вернулось за нами. Вот тебе и сказ. Граммофон суға қайықтан құлап түсті. Бірақ 1-2 секундта ол 5 метрдей алыстап кетті. Рыбы улизнули из амбара! Стой! Ол қойшы сияқты, бірақ су астында. Және бұл тас қора сияқты. Бірақ олардың қақпасы немесе қоршауы жоқ қора бар екенін түсінгенде бәрі мағынасын жоғалтады. Джузеппе! Вау, бұл қазір ешбір таста болмаған сағат қой. Миссис Аргоста! Привет, Лука! Доброе утро! Вперед! Все чисто! Земные чудовища! Лука! Иди обедать! За мной! Пора возвращаться! Опоздал на 2 минуты. Там лодка? Э, Ты прятался? Да, мам. Лука балдырлар алқабынан қанша уақыт жүзсе де, бірақ бәрібір анасын олардың үйі бұрышта тұрғанда естіді. Тіпті егер солай болса да, неге анасы қайықты көрдің ба деп сұрайды. Егер ол өзі көріп естісе. Она чувствует слабость. Ой! Кадрлар арасында Лука бұрылып және әкесінен алыстап кетті. Және Шаян басқа қалыпта тұрып қалды. На, Лука, поешь. Да, мам. Держи. Тебя ждет работа. Бұл классикалық американдық түскі ас. Басты кейіпкер бір нәрсе жасайды. Соңында оның бүкіл үлкен түскі асы үстелде қалып қалады. Және өзі кішкене бөлікті алады. Мұның мәні неде? Не үшін? Неліктен оны жұмыстан алшақтатып, дастархан басына отырғызып, соңында бір кішкентай дорба тамақ беріп қуып жіберді. Что? Что вы делаете? Альберто Луканы өзіне қарай тартқанда, Лука бұл өмірден шошып кеткені сонша, Луканың миы және көру сенсорлары Альбертоны кесіп тастады. Спасите меня! Альберто Луканы тайыз судың астынан алып шықты, және ол Лука жатқан тереңдіктен 5 метр қашықта жатыр. Ал судың жанында жатқан сүңгуір дулуға мүлдем жоғалып кетті. Мне нельзя здесь находиться! Всего доброго! Спасибо! Су әрине жарықтықты жақсы сындырады, бірақ Лука бұл бұрыштан мүлдем көрінбеуі үшін бұл екіталай. Ол су бетіне шыққан кезде біз оны су астында көреміз. Сіз жаңа ғана су астында күрсініп, дем шығаруды естіңіз. Дегенмен, шын мәнінде бәрі осылай естілу керек еді. Әрине, біз үшін актерлердің су астында дыбыстамайтыны анық, бірақ кім білет, бәрі мүмкін. Ух ты! Лука оның арқасымен басында не болып жатқанын көріп тұрғандай. Қиыршық тастың астындағы текстура 2000 жылдардағы ойындардың графикасы сияқты. Өте керемет. На поверхности все самое лучшее. Небо, облака, солнце. Ой, не вздумай смотреть. Су астында тереңдікте күн сәулесі әлде қайда аз, бірақ бұл су астындағылар күнді мүлдем көрмеген дегенді білдірмейді. А это что? О, Веспа. Усядешься, и она куда хочешь тебя отвезет. Ну же, давай газуй! Лука Веспаны күдікті дәлелдікпен елестетеді. Ол Веспа туралы білетіні оның сыртқы түрмен оның жүре алатыны ғана. Альбертоның әңгімесі бойынша, бірақ Веспаның дыбысын, газға басу және ол оны қалай басқару керектігін білмейді. Жігіттер қайықтың бір жағында жүзіп келе жатқан. Олар мұны баяғыда есту керек еді. Бұл не? Сонша жылдан кейін көлеңкедегі көлеңке. Шынымды айтсам, бұл CGI мультфильмде қалай мүмкін екенін түсінбеймін. Луканың басы көлеңкеде, толығымен, бірақ оның құлаған көлеңкесіне қарағанда оның басына жарық түсіп тұр. Одан біз оның басының көлеңкесінен көріп тұрмыз. Бірақ оның басы көлеңкеде. Шын мәнінде бекітілмеген магнитофонмен жүріп бара жатыр ма? Тут кругом опасности! Побежали отсюда!
Әдеттегідей, бұл жанрдың классикасы. Лука балмұздақты фонтанның қасына лақтырып жіберді. 1 минуттан кейін ол жоғалып кетті. Кто хочет предложить мне сэндвич? Радионың ұзартылған антеннасы болды. Доп құлаған кезде антенна жоғалып кетті. Кейін радионың өзі де мүлдем жоқ болып кетті. Глаза наверх. Смотришь вниз, поэтому и падаешь. Велосипедтен құлап кетудің себебі төмен қарау. Тепе-теңдікті сақтау, дөңгелектердегі моменттің болмауы, оған ешқандай қатысы жоқ. Горе луковое. Тақта артқы дөңгелектің артында болды. Енді ол мүлдем велосипедтің оң жағында. Бра. Освистывали в журнале сегодня. Кто верит в морских чудовищ? А я не делаю вид. Бұл тақтаға қарасақ, әкесі қызына 2 секунд сайын теннис құбыжықтары туралы айтады. Бірақ оның ұстанымы түсінікті болу үшін, жігіттер мен көрермендер үшін тағы да айтылады. Бүкіл мультфильмде жігіттер адам кейпіне оралу үшін кебу керек еді. Бірақ жүзу сахнасы мұнымен келіспейді. Өйткені олар мінез күшімен адам кейпіне тез қайта оралады. Ладно. Точно могу не волноваться. Джульетта. На пару слов. Миди спьячи, Джульетта. Простите, мы можем помочь. Джульеттаның әкесі 1-2 ауыз сөзге шақырады. Соңында олар сол жерде және шақырмаған қонақтардың алдында сөйлеседі. Осындай реңкті бірнеше сөзден тұратын тіркес оңаша сөйлесуді білдірмейді ме? Ну зачем мама рассказала ему о городе? Земные чудовища тут повсюду. Ух ты, мы выглядим кошмарно. Найдем сына. Олардың реакцияларына қарағанда олар құрлыққа жиі шығады, немесе мүлдем шықпаған. Бірақ олар адамдар сияқты аяғымен шебер жүреді. Дегенмен Лука мұны бөлек үйренген. Переночуйте здесь? Скорее бы. Альберто, вставай! Что? С неба капли! О, вот вы где. Бонжорно. Жаңбыр жай жауған сияқты. Өйткені жерде қалғандарды бәрі құрғақ. Тек қана супер дымқыл жапырақтардан басқа. Узнаю моего сына, когда... Бұл балалар тобы 5 секундтан кейін жоғалып кетті. Чао, чао! Кле. А ты не староват для этого, Эркули? Сеньора, мне 16. У тебя в команде эти бродяги? Кле, а ну немедленно отдай! Эркули делает все, что хочет. Қанша қарасам да 16 жасар жігіттің жергілікті тұрғындарды неге қорқытып жатқанын түсіне алмаймын. Жарайды, егер ол кішкентайларды басқаратын жігіт болса, бірақ полиция мен жыл сайынғы маңызды жарысты ұйымдастырушылар да оларға наразы. Не болып жатқан түсінбейтін жалғыз мен ба? У меня есть идея. Не наш? Мен осылай ойладым. Луканың ата-анасы оны осындай тәсілмен тапса, ол бүкіл порттың алдында құбыжық болып кетпей ме? Құбыжықтарды аулайтын портта. Идем со мной. Это Сатурна, мой любимец. Әуесқой телескоптан ультра HD 8К Сатурнды көріп тұр. Сонымен қатар көптеген жұлдыздар көрінеді, бірақ қазір толық айдың жарығы. Бұл ағаш үйдегі алғашқы там бұл жерде ұйықтауға болмайтынын көрсетеді. Бірақ олар әлі де ес-түссіз жатқанда бақылаусыз суланып байқалатын жерде ұйықтайды. Эспрессо. Әзіл-әзілмен, бірақ кофеин осылай жұмыс істемейді. Кстати, зачем вам Веспа? Каждый день мы с Альберто будем ехать в новое место. Время вот так летают. И есть большие города-мегаполисы. Галактика полная солнечных систем. А за ней вселенная полная галактика. Обещаешь, что расскажешь обо всем, что увидишь. В твою школу может пойти кто хочет. Спасибо, Джулия, ты доказала, что нам не попасть в это кошмарное место. Наша цель — выиграть Веспу и уехать отсюда. Я хочу в школу. Не начинай, нам нельзя ходить в школу.
Бүкіл мультфильмде басты кейіпкердің мотивациясы бұлыңғыр және түсініксіз болады. Жақсы басталған сияқты, Лука еркіндікті армандайды. Мақсатқа жету символы Веспа болды. Бұл еркіндікті береді деген ой болды. Бірақ кенеттен бұл мүлдем тақырыптан тыс. Ол шабуылдаушы титанның барлаушыға айналады. Енді сыртқы әлем туралы шындықты білуді армандайды. Енді оның мақсаты мектеп. Ал мәселе оның түрін адамдардың қабылдауында. Өзінің мақсатына сай келмеуі ата-ана бақылауынан құтылып есеу үшін. Сонымен бұл оқиға не туралы? Үш болтты кию үшін сізге бүкіл процедура қажет, және сіз ойлағандай 3 болтты бұрауыңыз керек. Дулығаны бұрумен Лукаға герметикалықты жасауға көмектеспейді, және жалпы костюмде ауа беретін шлангты бұрып қоюға болатын бірде-бір орын жоқ. Лука қандай да бір жолмен демалу керек қой. Лука шынымен де оны зәкірді айналып өтіп кеткенін білу үшін су астынан тексереді деп ойлады ма? Және мен оны сол кезде ешкім байқамағанына сенбеймін. Мұндай ерекше костюммен олар одан көздерін алмаушы еді. Сүңгір костюмын кию бұл әлі де бір қиындық. Оны шешудің өзі қиын. Ал Лука мұны тар үстелдің астына жорғалап жасады. Мен сенбеймін. Стой, где стоишь? Альберто! Альберто, сен өте ылғалды жерде жүгіріп жүрсің, ал аяғын өзгерген жоқ. Еще они победители! Но по совести и по сути... Велосипед мәре сызығында емес, ол анау жерде жатыр. Джульетта? Папа, я... Зато мы боимся вас. Вы внушаете людям страх и отвращение. Это Лука и Альберто. Andiamo. Шутите? Дай сюда. Соны онша емес. Теңіз құбыжықтарын аулайтын порт оларды жай ғана қабылдады. Болды. Болғаны осы. Ешқандай дәлелдер жаратылыстың жаңа түрін логикалық түрде қабылдауға әкелмеді. Ашылған жалғыз адам Джульеттаның әкесі. Джульеттаның достары сендер бір түрлісіңдер. Бірақ жалпы сендер жақсы балаларсыңдар. Сендер шынымен де теңіз құбыжықтарсыңдар ма? Соған қарамастан сендер жақсы жігіттерсіңдер. Және мен сендерді қабылдаймын. Яғни, онымен бұл іске асты. Бірақ порттың қалған бөлігі олардың неге кенеттен қабылдаған мүлдем түсініксіз. Жалғыз себеп үлкен жігіттің қатал көз қарасы. Бірақ бүкіл қаланың кішіпейілдігі осында ма? Бір қолда аға бізді ұрып тастайды, жарайды, амфибиялардың бәрі біздің достарымыз. Әжелердің сюжеті де мультфильмге ештеңе әкелмеді. Олар осы уақыт бойы адамдар арасында болды. Енді не? Олар теңізлерді қабылдауды ойлайтындай адамдардың пікіріне қандай да бір үлес қосты ма? Жоқ. Басқа Порто-Росадағы жағдай туралы естігенде амфибияларды қабылдай ма? Жоқ. Маған Лука ұнады ма? Онша қатты ұнамады. Сіздерге бейнеролик ұнаса лайк басып, парақшаға тіркелуді сұраймын.